Қазақстан мен Америка құрама штаттарының сауда экономикалық байланыстары беки түсті. Бүгін мемлекет басшысы ақштың сауда өкілі Кэтрин Тайды қабылдады. АКШ Қазақстанға көп қаржы құйған ең ірі инвестор ел. Былтыр екі мемлекеттің тауар айналымы 4 миллиард доллардан асып, 30% өсімді көрсеткен. Бұл рекордтық көрсеткіштеді Қасым Жомарт Тоқаев. Қазақстанда 600-ден астам америкалық компания жұмыс істеп жатыр. Президент инвестициялық ахуалды жақсартуға, экономиканы ырықтандыруға, өнеркәсіпті дамытуға баса мән беретінін айтты.